Dostlar, мінекей осы екі пакет вкусняшкамызды мына магазинде қалай сататынымызды және мынау біздің Жоманың жанұясы үй магазинімізді, домик магазинімізді қалай қолдан жасағанымызды 3 күн бойы қалай тұрғызғанымызды көргілеріңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіздер. Сәлем достар! Сіздермен бірге Жоманың жанұясы YouTube каналы. Мінекей бүгін бізде күшті видео болайын деп тұр. Біз Асылжанмен Бибігүлге домик істейміз. Қандай домик? Радуга домик істейтін боламыз. Осындай күшті пластик трубаларды, мынандай инструменттерді пайдаланып домик істейміз, Асылжан? Кел, Бика. Ал біз бастаймыз. Бізге қазір мамамыз көмектесетін болады, оператор болып. Біздің үйдегі паласымыз бұлғанып қалмас үшін мынандай одеял төсейміз, Давай, төсеп қойғанбыз. Осының үстінде жұмыс істейтін боламыз. Ал кеттік. Метрді аламыз. Бірінші. Осындайдан бізге қанша керек? 6 керек. 6 штук керек. Біз керек метрлерін бәрін кесіп алдық. Радужный істейміз ба? Болды. Достар, егер сіздер осында үй істейтін болсаңыздар, үлкендердің көмегімен ғана істеңіздер. Әйтпесе күйіп қалуларыңыз мүмкін. Папа, жаймас, қатты ма? Осындай қылып біз 6 стойка дайындап аламыз. Сосын үйімізді аңмен қарай 4 бұрыштығын шығарамыз. Бика, біздің үйімізде тек қана үй емес, қасында магазин істесек қалай болады? Магазин істейміз ба? Магазин. Радуга магазин. Күшті нәрселер сатамыз ішінде, Сосын біз маманың екеуміз сатып аламыз ба? Асылжан да сатып ала ма? Асқан екеуміз сатып аламыз. Мақаны былайынан қою үшін біз көмек керек болатын еді негізі. Так, ал кеттік. Опа! Так, міне біреу дайын. Дәл осылай біз 6-ын дайындауымыз керек. Асқан сен беретін, мен аны бердім. Ал достар, міне үйіміз осындай болып жатыр. Мінекей. Ашқан шосқыш кіретін. Шамал жиылып қалып жатыр, ертең тіреп қоямыз. Бұнау біздің радужный крышамыз. Қазір мына жақтан екінші крышамыз істейтін боламыз. Мұнау бөлініп тұрған, бұл біздің магазин болады. Мына жақ комната, мына жақ магазин кішкентай балдардан алған. Оны да күшті етіп видеоға түсіретін боламыз. Ашқан шай ішіп жатыр, сүт ішіп. Мынау полный каркасын бітіргеннен кейін, үйдің сыртын бітірген соң, сыртын жақсылап күшті маталармен сәндейтін боламыз. Сыртын жабатын, қоршайтын боламыз. Достар, мінекей енді үйіміздің полный төбесін жабатын боламыз, жан-жағын әрине матамен. Ал мінекей достар, біз ең соңғы штрихтарына кеп қалдық. Папамыз міне есігін жасап жатыр қазір. Осында есік болады, күшті. Барлығын труба пластиктен және матадан жасадық, тек қана, Міне, Құдай қаласа осыдан 24 сағат сүреміз. Магазин.
Стайтын бар есебіміз. Мына жерге қазір мынандай таска қоямыз, төбесін радуга қылып күшті қоямыз. Бұл радуга магазин болады. Бибігүлдің жақсы көретін дүниесі радуга ғой. Ал мінекей достар, міне жартылай жерге кеп қалдық. Мынау міне магазин үйіміз біздің. Яқты Ашкон. Привет, Ашкон! Привет! Жөнім. Яқта папамыз радуга эмблемасын жасап жатыр. Привет, Бибігүл! Қазір мынаны алып, төбеге бүйтіп жабыстыратын боламыз. Пока макарон бар. Иә. Қазір мынаны бәріміз қолмен күшті бояп, краскамен боямыз да, үстіне радуга деп күшті болып қойып қоямыз. Иә, Вика, иә? Бояймыз. Привет! Ал достар, міне белгілеп алдық. Қазір осыдан радуга шығарамыз. Иә, Бибігүл, кеп отырыңдар. Бояймыз. Папамыздың қолынан бәрі келеді ғой. Бірдейші бұл жүн радуга қылып жатырмыз. Желтый, оранжевый, красный. Ал енді бояуды бастайық. Достар, міне радужныйымызды бітіп қалдық. Құдай қаласа. Ашкон, привет! Бибігүл, привет! Папасы, привет! Міне осылай бізде. Искусство. Это называется искусство. Ну, сейчас она, Biraz daha yine Vika ya. Vika'nın armanı olu. Kettik. Dostlar, біздің үйіміздің екінші жағы магазин. Ол магазиннің аты қандай болады? Романың жанұясы. Иә, сол жерге біз атымызды өзіміз қолмен жазайын деп жатырмыз. Және отпечаток ізімізді Қалдырамыз. Енді мен көк түс алдым. Ал мен қызыл алдым. Бірінші біз боямыз. Қиындатпа. Бит жүрсін. Аш қолым. Аш. Опа. 1, 2, 3. Хоп. Ашкан дәсті. Қабасын қасына қайтқан. 1, 2, 3 қой. Хоп. Бас саусағын бас. Ату бес саусағына бас. 1, аламыз. 2, 3. Хопа. Енді бояйыңыз кел. Енді бояйыңыз. Ал мінекей достар, Жоманың жанұясы деп осындай күштетіп істеп қойдық. Ал енді барып магазиннің төбесіне ілеміз. Ал мінекей жабыстырып болдық, үйімізді полный бітірдік. Магазин болады, мына жаққа заттарды қоятын боламыз. Және іште көрейік, балалар не істеп жатқанын. Сыртында екінші беті мынандай. Бипка жақсы көретін радуга. Және үйін ашып көрейік. Тук-тук, қалайсыздар? Кіруге бола ма? Сәлеметсіздер ме? Мынандай свет бар, кіргізіп көрсетіп жіберіңіз. Опа, міне. Свет жалға қойдық. Ішінде мынандай телевизор қойып қойдық. Ал мына беті магазин болады. Отыр. Бибігүл кел. Ана светті өшіре салайық. Қазір. Хоп. Так. Есік жауып қойық. Ал мінекей, біз үйімізге жайғастық, орналастық. Иә. Привет, Динго. I love you. I love you. Жоманың Жанұясы. Достар, келесі видеоны міндетті түрде көріңіздер. Біз келесі видеода 24 сағат осы үйге қонатын боламыз. Және вкусняшкаларды анпакинг, распаковка жасап, магазинде сатамыз. Пока! Пока! Пока!